Сәлеметсіздер ме? Өткен дәрісте біз ғылыми экспериментті дайындау және жүргізу кезеңдері тақырыбын қарастырған болатынбыз. Ал бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы экспериментті жоспарлау және қою. Факторлар, айнымалылар. Ғылыми эксперимент бұл бақылаудың жоғарғы деңгейдегі түрі. Ол құбылысты тек сипаттап қана қоймай, оның дамуына әсер ететін шарттарды мақсатты түрде өзгерту арқылы нәтижені түсіндіруге бағытталады. Яғни, зерттеуші табиғи процесті жай бақылаушы емес, оны басқарушы рөлін атқарады. Эксперименттің басты ерекшелігі нақты мақсат пен гипотезаның болуы. Мақсаты зерттеу нені анықтауға бағытталғанын көрсетсе, гипотеза бұл тексерілетін ғылыми болжам. Эксперимент сол болжамның дұрыстығын растауға немесе жоққа шығаруға мүмкіндік береді. Мысалы, тау-кен саласында үйіндінің еңіс бұрышын анықтау тәжірибесін алайық. Егер біз үйіндінің тұрақтылығына ылғалдылықтың әсерін зерттегіміз келсе, онда ылғалдылық тәуелсіз айнымалы болып табылады, ал үйіндінің ығысу бұрышы тәуелді айнымалы болады. Осындай нақты байланыстарды анықтау инженерлік шешім қабылдауда шешуші рөл атқарады. Жалпы экспериментті жоспарлау бұл кездейсоқ емес, ол жүйелі түрде болатын нәрсе. Жоспарлау бұл бүкіл зерттеу сапасын анықтайтын негізгі саты. Бұл кезеңде келесі мәселелер қарастырылады, яғни зерттеу мақсаты мен міндеттері. Бұл біз нені зерттейміз, қандай нәтиже күтеміз деген сұрақтарға жауап қайтарады. Гипотеза мен зерттеу сұрақтары қандай заңдылықты тексереміз, немесе қандай болжамды дәлелдейміз. Айнымалылар мен факторлерді біз қай параметрлер өзгереді және олардың әсерін қалай бақылаймыз деген сұрақ. Құралдар мен әдістемеде қандай құрал, қандай әдіс немесе қандай өлшеу тәсілдері қолданылады. Ал қауіпсіздік кезеңінде, эксперимент кезінде техникалық және статистикалық дәлдікті қамтамасыз етеді. Жақсы жоспарланған эксперимент уақыт үнемдейді, артық сынақтар санын азайтады және де нәтиженің сенімділігін арттырады. Мысалға, кен массасын сақтау тиімділігін зерттеген кезде зерттеуші алдын ала сынақ санын, қысым деңгейін, сынама көлемін жоспарлайды. Бұл құрылым тәжірибені нақты және салыстырмалы етеді. Эксперименттегі барлық шамалар жалпы айнымалы ұғыммен сипатталады. Айнымалы бұл тәжірибе барысындағы өзгеретін және нәтижеге әсер ететін көрсеткіш. Оны үш түрге бөледі, яғни тәуелсіз айнымалы, тәуелді айнымалы және бақыланатын айнымалы. Тәуелсіз айнымалыға зерттеуші басқарып отыратын параметрлерді жатқызамыз, оған қысым, температура, уақыт немесе заряд көлемі деуге болады. Тәуелді айнымалы осы өзгерістің салдары ретінде өзгеретін нәтиже. Яғни материалдың беріктігі, сақталу дәрежесі немесе шығым. Бақыланатын айнымалыға тұрақты ұсталып тұратын шарттар, мысалға ылғал деңгейі тұрақты тұратын шарт, ауа қысымынан жатқызуға болады, немесе жарықтың мөлшері де тұрақты ұсталып тұратын шарттарға жатады. Айнымалылардың өзара байланысы тәжірибенің логикалық схемасын құрайды. Тәуелсіз айнымалы бұл себеп, ал тәуелді айнымалы бұл нәтиже. Бақыланатын айнымалы сол себеп пен салдардың таза байланысын қамтамасыз етеді. Тағы да тау-кен ісінен мысал келтіретін болсақ, егер зерттеу карьердің қабырғасының еңіс бұрышына әсер ететін қысым мен жыныс түрін салыстыратын болса, онда қысым тәуелсіз айнымалы, жыныстың ығысуы бұл жерде тәуелді айнымалы болады, ал бақыланатын айнымалы температура мен ылғалдылық. Жалпы эксперименттің нәтижесіне сонымен қатар әртүрлі факторлер әсер етеді. Фактор бұл тәжірибе барысындағы айнымалыны немесе нәтижені жанама түрде өзгертетін шарттар мен жағдайлар жиынтығы. Фактордың өзін біз 4 топқа бөліп қарастырамыз, яғни физикалық факторлер, оған қысым, температура, энергия, тығыздығы жатады. Технологиялық факторларға қолданылатын әдіс, құралдың түрі, жылдамдық жатады. Үшінші бізде табиғи фактор, оған ауаның ылғалдылығы немесе сыртқы температураны, жарықты жатқыза аламыз. Төртінші бізде адамдық факторлар, яғни зерттеушінің тәжірибесі немесе құралды қолдану дәлділігін жатқызуымызға болады. Мысалға,
егер ұңғыма бұрғылау процесін зерттейтін болсақ, онда қысым мен айналу жылдамдығы физикалық және технологиялық факторлар болып табылады. Ал сол жердегі оператордың әрекеті ол адамдық фактор. Бұл факторлар бір-бірімен өзара әрекеттесіп, нәтижені күрделендіреді. Сондықтан тәжірибе барысында бір факторды өзгерткен кезде қалғандарын тұрақты ұстау бұл ғылыми дәлдік кепілі болып саналады. Ендігі кезде экспериментті қою тәртібін, оның кезеңдерін қарастырайық. Жалпы экспериментті қою бұл жоспарды тәжірибеде іске асыру кезеңі. Яғни кез келген бір жоспар болады, соны тәжірибе жүзінде іске асыратын кезең. Бұл ең жауапты және де нақты дәлдік талап ететін саты. Ол келесі қадамдардан тұрады, яғни құралдарды дайындау және калибрлеу, яғни өлшеу құралдардың дәлдігі тексеріледі, сынама алу тәртібі бекітіледі. Екінші бізде бастапқы шарттарды белгілеу, мысалға температура, ылғал, жүктеме және басқа параметрлердің бастапқы мәндері жазылады. Үшіншісі бізде тәуелсіз айнымалыны кезең-кезеңімен өзгерту делінген, яғни әр өзгеріс сайын тәуелді айнымалы өлшеніп отырады. Төртінші, өлшеу нәтижелерін тіркеу, жаңағы алынған өлшеудің уақыты, орны, қандай құралмен жасалды, яғни құралдың атауы немесе көрсеткіштермен хаттамаға жазылады. Және соңғысы бізде қайталама сынақтар жүргізу, бұл деректердің дәлдігін тексеріп, кездейсоқ қателіктерді анықтауға мүмкіндік береді. Соңғысы бізде нәтижелерді өңдеу және қателіктерді бақылау. Кез келген эксперимент аяқталған соң барлық жиналған мәліметтер өңделіп талданады. Бұл кезең зерттеудің логикалық қорытындысы. Алдымен, яғни деректер тазаланады. Ол дегеніміз қателіктер мен аномальды көрсеткіштер қайта тексеріледі. Содан кейін статистикалық талдау жүргізіледі. Ол орташа мәні, дисперсия немесе стандартты ауытқу есептеледі. Графиктік бейнелеу, яғни нәтижені түсінікті болатындай көрнекі көрсету әдісі. Мысалға, қысым мен өнім шығым арасындағы байланыс графигі нәтижені түсінуді жеңілдетеді. Жалпы қателіктер жайлы айтып кететін болсақ, біз оны екі топқа бөлеміз. Ол жүйелі қателік және кездейсоқ қателік. Жүйелі қателік бұл құралдың немесе әдістің кемшілігінен туындайды, ал кездейсоқ қателік сыртқы жағдайдың әсерінен пайда болады. Қателіктерді азайту үшін тәжірибелер бірнеше рет қайталанып, орташа нәтижелер алынады. Егер деректер арасында айырмашылық аз болса, онда тәжірибе сенімді деп есептеледі. Жалпы осы тақырыпта біз экспериментті жоспарлау және қоюдың негізгі ұстанымдарын, айнымалылары мен факторлардың түрлерін, қателіктерді азайту тәсілдері мен нәтижені талдау жолдарын қарастырдық. Және эксперименттің тиімділігін, оның неге әсер ететінін қарастырған болатынбыз. Келесі жолы біз сіздермен қателіктерді бақылау және есепке алу, сонымен қатар деректерді репрезентативтілігі тақырыбын қарастыратын боламыз. Осымен бүгінгі бөлім бітті. Сау болыңыздар.